Саусақтарыңызды аямай лайк басып тастаңыздар. Лентаға көбірек шығып, жаңағы тұруға жақсы. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, сүйінші, сүйінші! Бүгін ақ түйенің қарны жарылған күн. Алланың қалауымен тіркелмеген Атажұрт партиясындағы жігіттердің көмегімен, мінекей, 7 жыл көрмеген Раяна қызымыз алдыларыңызда. Қараңыздаршы, осы кісілердің әрбір нұсқауымен, себебіменен біз, мінекей, 7 жыл көрмеген қызымды құшағыма басып отырмын. Бұл мен үшін өте қуанышты күн, қазақ халқым үшін де өте қуанышты күн деп ойлаймын. Қараңыздаршы, егер мен шынымен де дабыл қағып, халықараға шығып, осы Атажұрт жігіттерін іздемегенде, әй, бүгінгі күн Раяна қызым менің жанымда отырмаған болар еді. Сондық үшін мен әуелі Аллаға, екінші осы Атажұрт партиясында істеген әрбір ұл қыздарға айрықша рахметімді айтамын. Қызымның аман есен келгендігіне Аллаға шүкірлік қыламын. Және де қазақ халқынан осы Атажұрт партиясына тіркеліп, өз құқықтарыңызды қорғауларыңызды сұраймын. Және де осы орайда бір адамның атын айрықша атағым келеді. Ол болса, әрине, маған күнді күн демей, түнді түн демей, ұйықтап жатқан кезде қоңырау шалғанда қабылдаған Серікжан Біләшұлы ағамызға, отбасына амандық, денсаулық тілеймін. Ол кісінің әрбір нұсқаған нұсқауы нәтижесі, мінекей, алдымда отырған, 7 жыл көрмеген, ешқандай құжаты жоқ, ешқандай менің қызым екендігін дәлелдей алмайтын халде болатынмын. Сол кісінің әрбір нұсқауымен, көмегімен, осы Атажұрт партиясындағы әрбір ұл қыздардың, жігіттердің көмегімен, мінекей, бүгін жеңіске жеттік. Алла разы болсын барлықтарыңызға. Әр қазақ сауатты болсын, өз құқығын қорғайтын ұл қыздар болсын деп сіздерге айрықша рахметімді айтамын. Алло. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай, Серік аға? Жақсы, шүкір. Өзің қалайсың? Өзің қалайсың, бауырым? Денсаулығыңыз қалай? Оразаңыз қабыл болсын. Әмин, әмин. Ай, қуаныш құтты болсын, Әбер. Ой, рахмет, айтқаныңыз келсін. Сол Қуаныш енді құтты Алланың болсын. жақсылығымен, Аллаху акбар, иә, бір Алланың өздеріңіздің мейірімі. себептеріңізбен. Иә. Сонымен, 7 жыл көрмеген қызыңмен көрісіп, қауышып, мәз болып жатсыңдар ма? Иә, сол әйтеуір. О, құдайдың құдіреті. 7 жыл көрмеген оңай емес, Алланың жақсылығы. Өздеріңіздің тынбай көрсеткен сол көмектеріңізбен, мінекей, Алланың қуанып арқасы. отырмыз. Біз енді жай себепшіміз ғой. Біз қарекет қылдық, нәтижесі Алладан ғой. Біз тек қарекетін қылушымыз. Иә, сол. Біз тек қарекетін Сол. себебін жасаушымыз, нәтижесін беруші бір Алла ғой. Өте жақсы, Әбір. Өзіңе бұл енді өзіңнің жаңағы арқаң, сол тынбай видео жолдап, соның нәтижесінде бұл енді сол өзіңнің нәтижең. Әбір, онда бір видео түсіріп жолдайсың ба? Видео түсіріп жолдайын. Қазір мен машинеде кетіп бара жатырмын, сәл қолайсыздау. Бірер сағаттан кейін жолдайын ба екен? Қазір сол Жаркенттен шығып кетіп бара жатырмыз. Машинеде сәл қолайсыздау болып қалар ма екен? Бір екі ақ минут тоқтата тұрыңдар машинені бір жерде, жолдың шетіне. 2 минут дейсіз ба? 2 минуттық видео жеткілікті. Сүйінші, қазақ қазақ елі, осындай осындай ата жұрттың араласуымен анау мынау болды. Қызыңды алдың алып, ана бала шағаңмен, әйеліңмен түсіп жіберіп қой. Бұл ана, бұл енді бір біз сенің енді рахметіңе мұқтаждық емес. Бұл әлі бәленбай мың қазақ ана өзінің құқығын сен құсап қорғағанды білмей отыр. Иә иә Бәленбай мың қазақ, ол анау мынау қазақ емес, бәленбай мың қазақ. Соларға, міне, қалай Көзі қалай қарекет жасасаң, Алла солай берекет беретінін, міне, бір Аллаға тәуекел қылып. Міне, анау алып империядан қорықпай, міне, халықаралық ақпаратқа шығып, Американың медиасына шықтыңдар, міне. Фотоларын жариялап, Раянаның бүкіл видеосы, фотосы кетті, бүкіл құжаты кетті. Міне, соның арқасы. Енді соны жаңа қорқып үркіп, көлеңкесінен қорқып отырған қазақтарға үлгі болсын деп сенен видео мәлімдеме сұрап отырмыз. Оны видеоңда өзің де айтып кет. Міне, өстіп қарекеттендік. Міне, сол қарекеттің нәтижесін көрдік. Егер қарекеттенбеген болсақ, міне, қызымызды көрмейтін бе едік, қалай болар еді? Осыны айт. Енді тағы басқа екінші Әбер, үшінші Әбер, төртінші Раяна, бесінші Раяналар бізге келуі керек. Қазақ сауатты болу керек. Қазақ сауатты болса, бізді орыс та, қытай да бөзек қыла алмайды. Сол үшін керек қой. Дұрыс, дұрыс. Жақсы, бауырым, Алла қуаныштарыңды ұзағынан қылсын. Ұрпағыңның қызығын көр. Ұрпағыңның қызығын көр. Раяна енді өзіңізге де әмин. Маған істеген жақсылығыңыз өзіңізге неше еселеп қайтсын. Алла әмин. Өзіңізге еселеп, отбасыңызға, өзіңіздің ұрпақтарыңыздан сондай елін қорғайтын, дінін қорғайтын, отанын қорғайтын азаматтар шықсын. Әмин, әмин. Енді тұтас ата жұрттың қатысуы ғой. Өткенде анау телеканалға барғаныңда Гүлжан Тоқтасын, Тілек Ниязбек бәрі барды. Мына бүкіл монтаждарыңды Ғалым Рақыжан жасады. Бекзат Мақсұтхан үнемі халықаралық ұйымдарға сен туралы хабар беріп отырды. Біз дабыл қағып отырдық, халықаралық ұйымдарға беріп отырдық. Тұтас енді ата жұрт араласты. Дұрыс. Болмаса енді біз сенің кім екеніңді білмейміз, танымаймыз. Сен Алматы бір қаймана қазақсың, біз бір Алматы қазақпыз. Бұл енді міне өстіп бір жағадан бас бір жеңнен қол шығарсақ, нәтиже болатынының дәлел осы міне. Селбескен кезде. Иә. Ол жаңа әлгінде фотом жіберген, Раянаны құшақтап түскен фотоңды жібергенді көріп, бірден көзім жарқ кетті. Біз міне таңертең ауыз бекітіп ап, сол паркте сейілдеп жүргенмін. Ішкен тамағымыз сіңсін деп сол. Жақсы, жақсы, онда қуаныштарың ұзағынан болсын, бауырым. Мақұл, жарайды. Жақсы. Рахмет, Алла разы болсын. Жақсы.